Тұранның тұғырлы тұлғасы, қара домбырамен көзі шапқан ақындар Қызылжарда бас қосты. Облыс орталығында қазақ әдебиетінің жары жұлдызы Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына арналған халықаралық ақындар айтысы өтті. Жыр бәйгесіне талайды аузына қаратқан 16 шалқар шабыт иесі қатысты. Айтыс иесі арқа қозар азаматтармен жиналған қауымды облыс әкімі Айдарбек Сапаров Мағжанның мерейтойымен құттықтады. Ұлы ақын жерлесіміз Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына арналған халықаралық ақындар айтысына қош келдіңіздер. Жылдан басынан біз Мағжан жылы деп жарияладық. Көп іс-шаралар Мағжанның 130 жылдығына арналған өткізіліп отыр. Бүгінгі ақындарға айтылатын ақ жол мықтылар жеңсін дейміз. Жыр бәйгесінде Жүрсін Ерманның алар орны ерекше. Мұны Айдарбек Сапаров та баса айтты. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерінің иығына шапан жабылып, құрмет көрсетілді. Еліміздің түкпір-түкпірінен және Өзбекстан, Қытай мен Қырғызстаннан келіп, өнер бәйгесіне қосылғандардың бәрі мықты. Отауызды орақ тілді жандар Мағжанның елінде айтыс көркін қыздырды. Шымылдықты атақты Айбек Қалиев пен теріскейлік Жарқын Жұпархан ашты. Намыстың жарқ еткізіп алдаспанын, жырласам өр бабамда талмас шағым. Мағжанның 130'ын тойлап келген армысың, ақ жүректі қандастарым. Ағайын ағалы інілі азаматтардың ұйқасты жырларын ұйып тыңдады. Басы сәлемдесуден басталған айтыс уақыт өте келе талас тартысқа ауды. Көпшілік бірігіліп бір ойға батты. Шекараның шетінде орналасқан қос облыс өкілі тіл мәселесіне кеңінен тоқталды. Аман жол ринаттар парламентте қалып тасып келеді жақсы буын. Мемлекеттік тіл жайлы заң шығарып, ұлтымның көтермекші басты мұңын, соларға аманаттап тапсырайық. Жарқын жан бұл шаруаны тас қылуын, ұлт болып қарсы алайық тіліміздің тұғырына отырған жақсы күнім. Қара өлеңнен өрнек көрген азаматтар орысша жер су аттарына да тоқталды. Көпшілік Айбек Қалиевтің өнері ұнады. Торғайлық ақын бірыңғай 10 деген бағаға ие болып, келесі кезеңге жолдама алды. Осыдан 20 жыл бұрын Мағжан атамыздың 110 жылдығына келіп тын айтысқа. Зымырап өтіп жатқан ғұмыр. Енді Мағжан атамыз бүкіл түркі дүниесіне ортақ тұлға. Оның әдебиеттегі, әсіресе қазақ поэзиясындағы орнын ешкім жоққа шығара алмайды. Қазақ поэзиясын бір ғасыр алға жылжытқан үлкен кемеңгер тұлға ғой. Сондықтан да оның тойы бүкіл түркі халықтарының деңгейінде де тойлануға тиісті. Қызылжарда айтыс болса қалып жүрген жоқпын. Сондықтан да халықтың айтысқа деген ықыласын мен баяғыдан білем. Бұл жолғы халықтың ықыласы өте ерекше болды. Облыс орталығындағы айтыста 8 жұп өнер көрсетті. Мықтылар Мағжанның кіндік қаны тамған сарытұмарда өткен финалға жолдама алды. Алдияр Айтбаев, Вадим Ударисов, МТРК.